Қайырлы күн. Эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Хабар ошарсыз кеткендер саны көп. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше, ағымдағы жылы 1600 адам іс-түссіз жоғалды деген хабарлама түсті. Оның 596-сы кәмелет жасқа толмаған балалар. Ал жалпы елдің бір апта ішіндегі криминогендік жағдайына тоқталсақ, 3000 қылмыс жасалып, оның 1849-ы тәулік ішінде ашылған. Үйден шығып кетіп қайта оралмады. Өкініш қорай бұл сөзді жиі еститін болдық. Бүгінде қаншама атана мен туған туыс бауырлары хабарсыз кеткен жақынын іздеп сабылып полицияның табалдырығын тоздырады. Адамдар неге жоғалады? Іс-түссіз жоғалғандар неге жиілеп барады? Сұраққа жауап әртүрлі. Полицияның мәліметінше ағымдағы жылы 1600 адам хабар ошарсыз кетті. Ал оның 596-сы жасөспірімдер. Бұл тек 2 айдағы статистика. В текущем году в полицию поступило порядка 1600 сообщений о вести пропавших. Осы жылы полицияға 1600 адам хабар ошарсыз кетті деген хабарлама түсті. Соның ішінде 596 кәмелетке толмаған балалар. Оларды іздеу жұмыстарына барлық күшімізді салып, уақытымызды арнаймыз. Көбісі жақындарынан әдейі тығылады. Тәртіп сақшыларының айтуынша, күніне шамамен 5-6 арыз түседі, кейбірі бірден табылып жатады. Өздері табылғандар да болады. Жасөспірімдер арасында балалық жасаған әрекеттер орын алады. Бала сабақтан шығып достармен ойнап кетеді. Өкінішке орай компьютерлік клубтарда тәуліктеп отыратындар да жоқ емес. Балам жоғалып кетті, мектептен уақытында келмеді, ұялы телефоны сөніп тұр, хабарласа алмай отырмыз деген арыздар полицияға жиі түседі. Полицейлердің айтуынша, егер жоғалған адам 10 жыл ішінде табылмаса, іс тоқтатылады. Хабар ошарсыз кеткен адамның атында жеке мүлкі немесе үйі болса, 10 жылдан кейін өлгендер санатына жатқызылып, іс сотқа жіберіледі. Ал жалпы елдегі криминогендік жағдайға тоқталсақ, өткен бір аптада 3000 қылмыс жасалған. Бір апта ішінде 3000 қылмыс жасалды. Оның 1849-ы тәулік ішінде ашылды. Полиция қызметкерлері ізін суытпай 7 кісі өлтіруді, 4 өлімге әкеп соққан денсаулыққа қасақан ауыр зиян келтіруді, 1 қарақшылық, 31 тонау және 435 бөтен мүлікті ұрлау қылмыстарын ашты. Өздеріңізге мәлім, қазір орын алған қылмысты тез арада ашуға қоғамдық орындарда, ғимараттарда орнатылған бейне камералар көмек болып тұр. Нәтижесінде өткен жылы кәмелетке толмағандар арасында қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың төменде үрдісі байқалады, дейді министрлік өкілі. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Енді көпшілік арасында аузыңыздан балағат сөздер шығып кетсе, 69 мың теңге айыппұл төлейсіз, немесе 30 тәулікке қамақ қалынасыз. Өздеріңізге мәлім, ағымдағы жылдың 3-ші қаңтарында президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасы қылмыстық және қылмыстық іс жүргізу кодекстеріне экологиялық құқық бұзушылықтар мен вандализм көріністері үшін жауапкершілікті күшейту мәселелері бойынша толықтырулар енгізу туралы және Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне экологиялық бұзушылықтар мен вандализм көріністері үшін жауапкершілікті күшейту мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды. Енді осы заң аясында бүгіннен бастап қазақстандықтар қоғамдық орында айтылған балағат сөз үшін 4 есе артығымен айыппұл төлейтін болады. Қазақстандықтардың қоғамдық орында ғайбат сөздер айтып, мәдениетсіздікке жол бермеу үшін осындай заң талабы қатайтылып отыр. Әкімшілік құқық бұзушылықтар кодексіне енгізілген норма аясында көпшілік арасында боғау сөздер айтқандар жауапқа тартылатын болады. Дәл бүгіннен бастап бұл талап заңдық күшіне енді. Балағат сөз айту ұсақ бұзақылық санатына жатады. Енді балағат сөз айтқан тұлғаға 69 мың теңге айыппұл салынады, немесе 30 тәулікке дейін қамауға алынады. Астаналықтар қоғамдық орындарда тәртіптің орнағанын қалайды, бірақ 20 айлық есептік көрсеткіш түріндегі айыппұл көп дейді. Енді адамның аузына қақпақ болып жатыр қазір халық, яғни үкіметіміз біздің. Білмеймін енді не айтарымыз. Раньше бұл бұқтаға жаман. Ал айыппұл қаншалықты дұрыс аз ба? Енді 20 евро ғой қазіргі уақытта. Енді бұрын жағдай жоқ оның төлейтін мысалға. Енді мен үкімет не айтады соны бұл бәрі соны өзі кінсіз деп жатыр ғой. Жалпы бұндай қатаң шара. Өте қатаң шара деп ойлаймын. Өте қатаң. Неге жиі боқтайсыз ба? Жоқ. Үйде ғана. Ашу басқанда негізі боқтамау керек, боғаз айтпау керек. Иә. Сол енді халықты мәдениет сақтау керек қой. Бұл тәртіпке шақыру мәдениет. Тәртіп қой, иә, иә, мәдениетке. Ал штрафтың айыппұлдың көлемі кім кем емес пе? Енді кімге әрі адамға әрі қарай ғой. Қалтасы барларға болады. Иә. Қала ақшасы жоқтарға қиындау енді. Байқауса шығып кетеді ғой осыдан. Жиі боқтайсыз ба? Жоқ. 69 мың енді әрине бұғауыз айтқан өте көп сияқты. Мүмкін енді бір 25-26 осы жақсы болар еді, бірақ 69 өте көп екен. Боқтамаймын. Енді тіпті аузымды жауып жүретін боламын ондай жанда. Бұл ереже талап менің ойымша қоғамда тәртіпті сақтау үшін керек шығар, бірақ
салынатын айыппұл мөлшерден көп деп санаймын. Яғни салынатын айыппұлдың мөлшерін төмендетсе, заңды қабылдауға болады деген жеке пікірім. Сондай ұсақ бұзақылық қатарына жеке тұлғаларды қорлау және оларға қысым көрсету, ғимараттарға, құрылыстарға, тұрғын үй жайларға, ортақ пайдалану орындарында, көліктегі және қоғамдық орындарда мүлікке нұқсан келтіру, айналаға құрметсіздік білдіретін қоғамдық тәртіп пен жеке тұлғалардың тыныштығын бұзатын жайттарда жатады. Бұған дейін сот ұсақ бұзақылық жасаған үшін 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салатын. Бұл дегеніміз 17250 теңге болатын және 15 тәулікке қамауға алатын. Енді бұл талап қатаңдатылып, айыппұл көлемі 4 есеге артып, қамау күні де көбейді. Тіпті әлеуметтік желідегі балағат сөздер үшін де шара қолданылады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. 2025 жылға дейін мәдениет және архив ісі ұйымдары қызметкерлерінің жалақысы 100% өседі. Аталмыш шара президенттің тапсырмасына сәйкес енгізілетін болады. Бұл туралы мәдениет және спорт министрлігінің өкілдері хабарлады. Мәдениет саласы қызметкерлердің жалақысы өсетін болады. 2022 жылы 23% өссе, 2023 жылы 22%, 2024 жылы 26% өседі деп жоспарланып отыр. Осылайша соңғы 2 жылда 64 мыңға жуық мәдениет және архив ісі қызметкерлердің еңбекақысы орта есеппен 45% көтерілді, дейді мәдениет және спорт министрлігінің өкілдері. 2023 жылдың қаңтарынан барлық санаттағы қызметкерлердің айлығы өскенін атап өту керек. Бұл ретте басшылар, жетекшілер, негізгі персоналдармен қатар еден жуушы, күзетші, вахтер секілді жұмыскерлердің де еңбекақысы көтерілді. Сала мамандарының айлығы одан әрі ұлғая бермек. Шығармашылық жоғары оқу орындарындағы концертмейстерлердің еңбекақысын көтеру жоспарда бар. Ол үшін заңнамалық актілерге тиісті өзгерістер енгізу бойынша белсенді жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сондай ақ ұлттық мәртебесі бар мәдениет ұйымдары қызметкерлерінің еңбекақысы 75% өсті. Бүгінде елімізде осы санатқа жататын 5 ұйым бар. Министрлік алдағы уақытта аталған нысандардың тізімін кеңейтуді жоспарлап отыр. Жоғары білімі мен 7-10 жылдық тәжірибесі бар театр және концерттік ұйым қызметкерлердің орташа айлығы 2021 жылы 176 мың жарым теңгені құраса, 2025 жылы 353 мың теңгеге дейін өсіру жоспарлануда. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТТК 42 телеарнасы. Қазақстанда жастар кәсіпкерлігін қолдауға бағытталған шағын несиелерге өтініштер қабылдау басталды. Қазірдің өзінде 15 облыста құжат қабылдау шаралары жүргізілуде. Бұл жұмысқа 29 миллиард теңге бөлінеді деп күтіліп отыр. Мәселен, Ақтөбе облысына 1 миллиард теңге көлемінде қаржы аударылатын болады. Қанша жас кәсіпкер жеңілдетілген несие алады? Тақырыпты тілші жалғастырсын. 21 мен 35 жас аралығындағы қазақстандықтар үшін жылдық мөлшері 2,5% құрайтын шағын несиелер қолжетімді. Аграрлық несие корпорациясы несие береді. Бұл ұйымның несие беруде үлкен тәжірибесі бар және аймақтарда филиалдары жұмыс жасайды. Мәселен, Ақтөбе облысында 200-ге жуық жас кәсіпкер жеңілдетілген бағдарламаға қатыса алады. Біздің қол орталыққа 50-ден астам салымшы жүгінді. Біздің менеджерлер бизнес жоспарды таңдауға көмектесіп, кез келген сұрақ бойынша консультация өткізеді. Ақтөбелік филиалға 935 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Несие алушыларға негізгі қарызды және сыйақыны өтеу бойынша жеңілдік кезеңі қарастырылған. Оның ұзақтығы шағын несие мерзімінің бірден 3 бөлігінен аспайды. Өтініштер 15 аймақта қабылданады. Несие мерзімі 5 жылға дейін, мал шаруашылығына 7 жыл беріледі. Ақтөбе мен көршілес Маңғыстау облысында 30 адам құжат тапсырған. Олардың қатарында Мұнайлы ауданының тұрғыны Абдулазиз Кемелұлы бар. 5 миллионға дейін ақша алуға болады. Соны естіп қуанып отырмын. Өзімнің де ауыл шаруашылығында бастаған бірнеше жұмысым бар еді. Сондықтан үкімет тарапынан қолдау күтеміз. 6 мыңға жуық жас кәсіпкер өз ісін ашу немесе кеңейту үшін қаржы ала алады. Бірақ жеке кәсіпкерлік мерзімі 5 жылдан аспауы керек. Сондай-ақ кепілзат болуы шарт. Бұл қаладағы немесе ауылдағы жылжымайтын мүлік, арнайы техника болуы мүмкін. Еңбек министрлігінің хабарлауынша, үміткерлер шағын несие беру мәселесін шешетін арнайы комиссияға бизнес жобаларын ұсынуы қажет. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Жомарт Құдайбергенов, Мирболат Жагипаров, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Дәрі-дәрмектің бағасын енді мемлекет реттемейді. Келер жылдың қаңтар айынан бастап дәріханаларда 376 дәрмек түрінің құны реттелмейді. Олардың ішінде гемопатиялық препараттар, диеталық қоспалар, дәрумендер және қарапайым ауруларды емдеуге арналған дәрілер бар. 2024 жылдың қаңтарынан бастап мемлекет рецептсіз, бөлшектік және көтерме саудадағы дәрі-дәрмек бағасын реттемейді. Бұл рецептімен сатылатын препараттарға да қатысты.
Министерство здравоохранения совместно с агентством. 2021 жылдың 26 қаңтарында президент денсаулық сақтау министрлігі мен бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігіне дәрі-дәрмек бағасын бір қалыпта ұстауды тапсырған еді. Сондай-ақ 2022 жылғы қыркүйектегі президент жолдауына сәйкес мемлекет біртіндеп дәрі-дәрмектерді реттеуден бас тартады. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі өкілдерінің айтуынша, бағаны қатаң түрде реттеу бәсекелестікті шектеп, нарықтағы дәрі-дәрмектің қол жетімсіздігіне ықпал етіп, инвестиция тарту мен фармацевтика саласының дамуын ақсатады. Сала мамандары дәрі-дәрмек одан әрі қымбаттап кетпейді ме деген сұрағымызға былай жауап қатты. Необходимо понимать, что государственное регулирование цен на лекарства это. Дәрілік заттардың бағасын мемлекеттің реттеуі бұл баға тұрақтылығын сақтаудың амалы, бірақ мұның да теріс жақтары бар. Бұл дәріханалардағы этил спирті, натрий хлориді, анифрон, хлакфорте және басқа да жоғары сұранысқа ие дәрілердің жетіспеуі. Рецептімен жіберілетін дәрілердің бағасы әзірге сол күйінде қала береді. Фармацевтикалық бизнес өкілдерімен кездесуде баға тұрақтылығын сақтау мәселесі сөз болды. Ал тұрғындардың пікірі қандай? Почему-то не думает ни о кто о наших пенсионерах, о бабушках с дедушками, да, которые и так зарплата, ну, то есть пенсия маленькая, как им еще лекарства покупать. Не знаю, мне кажется, это Министерство здравоохранения должно контролировать. Лекарства, они тоже не всегда бывают. Они какие-то невозможно их пить тоже. Дешевые или некачественные. А что в этих покупаешь, это каждый день дорожает, это по карману бьет, тяжело тоже. Не сильно, но дорожает потихонечку. Прям. Агенттік өкілдері бағаның арзандауы да ғажап емес деп отыр. Да, обратный ход в части снижения некоторых цен на лекарственные средства. Я кибер дәрілік препараттардың бағасы төмендеуі мүмкін. Оған мысал, медициналық бетперде ғана. Мемлекеттік реттеуді алып тастағаннан соң аталған тауар бағасы едәуір арзандады. 2024 жылдан бастап 100% тауарды таңбалау мен дәрі-дәрмекті бақылау жүзеге асырылады. Бұл дегеніміз нарықта контрафактілі және сапасыз препараттар азаяды деген сөз. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнәр Омарова, ТТК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында мемлекет басшысының тапсырмасы мен халықтың табысын арттырудың 2025 жылға дейінгі бағдарламасы жүзеге асырылуда. Осы мақсатқа биылғы республикалық бюджеттен 6,4 миллиард теңге қаралды. Қанат қақты жобаны түсіндіру жұмыстары барлық аудан орталығы мен ауылдық округтерде жүргізілді. Халықпен кездесуден кейінгі туындаған сауалдар облыстың жұмыс тобымен талқыланды. Бюджеттік несені берумен айналысатын операторға мемлекеттік сатып алу бойынша талдау жасалып, құжаттар қабылдау 6 наурызда аяқталады. Несие алушылардың кепіл мүліктерін бағалау, құжаттарын тексеру, кемшіліктер орын алған күнде реттеу жұмыстарын ұйымдастыру мәселелері пысықталуда. 24-ші жылы қазір аудан әкімдерімен өзімен сөйлесіп отырып, 9 миллиардқа дейін көбейтуді сұраныс беріп жатырмыз 24-ші жылы. Сосын 25-ші жылы 2,2 миллиард қаралып тұрған еді. Соны 8 миллиардқа дейін көбейтіп жатырмыз. Сонымен қатар 26-шы жылды қосып жатыр, оған 5,9 миллиард теңге. Бүгінде әлеуетті жобалардың бюджеттік несие алушылардың кепілге қойылатын жылжымайтын мүлкін бағалаушы 4 компания анықталған. Қазіргі уақытта Бәйтерек ауданындағы 62 мүлік бағалаудан өтсе, қосымша 22 мүліктің құжаттары бағалауға дайын тұр. Бөрлі ауданы бойынша 12 мүлік бағалаудан өтіп, 32-нің құжаты дайындалған. Керектіде 44 мүлік бағаланып, 63-і бағалаудан өтпек. Шыңғырлау ауданы бойынша 73 мүлік бағалаудан өткен, ал 33 мүліктің құжаттары дайын делінді. Қолдау бағытында өткенде айтты, спонсорлық шаралар жалғастыратын боламыз. Балалық беру, салық беру, басқа да қажетті өзінің бизнесін ашам деген азаматтарды қолдауға біз жәрдемдесетін боламыз. Сондықтан Мүршед ауданы әкімдері, сіздер жақсы білесіздер, осы тапсырманы естеріңізде сақтаңыздар деген келеді біріншіден. Екіншіден біздің мақсатымыз ауылдағы жұмыссыз жүрген жастарды жұмысқа тартуымыз керек. Сондықтан да осындай керемет мүмкіндікті біз пайдалануымыз керек. Жұмыссыз жүрген жастарымыз бар. Кеңесте бұдан да бөлек әлеуметтік нысандар құрылысының жұмысы туралы мәселелер көтерілді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК телеарнасы. Халықтың 40% туберкулездің негізгі белгілерін білмейді. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы фтизипульмонология орталығының өкілдері мәлімдеді. Дүниежүзілік туберкулезге қарсы күрес күніне арналған айлықтың аясында медициналық мекеме базасында баспасөз конференциясы өтті. Шара барысында мамандар эпидемиологиялық жағдай және аурудың алдын алу жолдары туралы айтты.
Мамандардың айтуынша, бүгінгі таңда Батыс Қазақстан облысында туберкулез бойынша жағдай салыстырмалы түрде тұрақты. Жыл сайын науқастардың дертін ерте анықтау мақсатында 5000-ға дейін адам тексеріледі. Туберкулез ауа тамшылары арқылы таралады. Дененің туберкулез таяқшасына төзімділігі адамның иммунитетіне байланысты. Туберкулезге қарсы вакцина балаға өмірдің алғашқы күндерінде егіледі. Дәрігерлер ата-аналарға вакцинациядан бас тартпауға кеңес береді, өйткені олар ауруға қарсы иммунитетті қалыптастырады. Қазір облыс бойынша 425 науқасымыз бар. Оның 110-ы қазір ауруханада жатыр. Біз ем алып жатыр. Біз 10 жылға қарағанда бізге туберкулезді жеңу ауыршаңдылық төмендеуде. Жаңа айтып кеткенде 7.2%-ға тек өршіп отыр. Былтыр 21-мен салыстырғанда. Бүгінгі күні туберкулезбен ауыратын барлық науқастар тегін емделеді. Ауруды ертерек анықтау және сәтті емдеу мүмкіндігінің арқасында туберкулездің таралуы мен өлім-жітімнің төмендеуі байқалады. Сонымен қатар аймақта бірқатар басқа жұқпалы аурулар да тіркелген. Қазіргі таңда енді соңғы осы 2 айда жалпы эпидемиялық ахуал қалыпты. Дегенмен де тұмау ауруы мен жіті респираторлық вирустық жұқпаның эпидемиялық кезеңі болғандықтан қазіргі таңда осы санитарлық жұмыстарымызды жалғастырып келеміз. Және де соңғы кездерде осы әлемде, соның ішінде мына көршілес Ресей Федерациясында қызылша ауруының көтерілу фактісі бар. Сол себептен тұрғындардың арасында да осы қызылша ауруын алдын алу шараларын ұйымдастырудамыз. Себебі соңғы 2019 жылда облысымызда осы 100-ден астам жағдай тіркелген болатын. Дәрігерлер туберкулездің белгілері ЖРВИ белгілеріне ұқсас екенін атап өтті. Сондықтан егер 2-3 аптадан аса жөтел, кеуде қуысының ауруы, гемоптез және әлсіздік болса, дереу дәрігерге барып тексеруден өту қажеттігін қатаң ескертеді. Дана Атырау, Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Төтеншеліктердің қызметі жылдың 4 мезгілінде де қауырт. Тілсіз жаумен күрес кезінде жалынды ауыздықтаумен адам өмірін құтқаруға келгенде олардан қарақы да батыл маманды таппайтынымыз анық. Ал бұл жұмыстарды ұйымдастыруда басты күш кімге түседі? Халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында арна тілшілері білікті де білікті нәзік жанды мамандармен тілдесіп көрді. Радио байланысшының қызметі көзге көрінбейтін жұмыстай көрінеді. Алайда өрт сөндіру қызметі бөліміндегі негізгі жұмысшы күшін радио байланысшы маман атқарады. 101 пультіне хабарлама түскен мезетте жеке құрамды түгендеп, адам өмірін сақтап қалудың амалына көшеді. Міне осы тұста уақытты жоспарлау мен жылдам әрекет етудің радио байланысшыға қаншалықты байланысты екені сезіледі. Мәселен, радио байланысшы Әлия Тілефтенованың бұл салада қызмет атқарғанына 20 жылдан асты. Нөмірі 6-шы өрт сөндіру қызметі бөліміндегі әр жұмыс күнінде әр алуан оқиғаға тап болып, тұрғындармен бірге қиындықты бастан өткеретінін айтады. За каждую переживаю, отправляю на пожар. 1999 жылдан бері бұл салада қызмет атқарамын. Жұмысым өзіме ұнайды. Ата-анам да өрт сөндіру мекемесінде еңбек етті. Енді балаларымыз да біздің жолымызды жалғаса жақсы болар еді. Өрт сөндірушілердің еңбегі оңай емес. Төтенше жағдай орын алған жерге аттанған әріптестерімізді шығарып салғаннан бастап, қайта оралғанға дейін уайымдап отырамыз. Міне, жұмыстың қиындығы да осыда. Нәзік жандылар бұл салада табанды еңбек етуде. 8-ші наурыз мерекесі қарсаңында барша әріптестерімді мерекемен құттықтағым келеді. Осылайша ер азаматтармен иық тіресе еңбекке араласқанына Әлия Тілефтенова радио байланысшы болу қоңырауға жауап беру ғана емес, өзгенің өмірін сақтау дейді. Сондай ақ құтқарушы Альбина Жұмабекова да алуан кәсіптің арасынан кинолог мамандығын таңдапты. Иттерді кәсіби бағытта дайындап жүрген Альбина сенімді серігімен жұмыс жасаудың сыры тәжірибеге байланысты екенін айтады. После окончания школы я поступила в Оренбургский аграрный. Кинолог мамандығы бойынша Орынборда білім алып келдім. Бастапқыда жас маманға бәрі де қызық, қазір иттерді орманда жоғалған адамдарды іздеуге, қираған ғимараттар астында қалғандарды, үйінділерден зардап шеккендерді іздеуге үйретеміз. Құтқарушы иттерді адамның тағдыры мен өмірін сақтауға атсалысып келеді. Көбіне үйрететініміз лабрадор тұқымды иттер. Олармен үйлесімділік болу үшін мінез құлқын біліп, дос бола білу керек. Тұрғындардың алғысына бөленген құтқарушы мамандар бұл салада еңбек ету қоғам тыныштығына атсалысумен пара-пар деп санайды. Айым Сүлейменова, Еркебұлан Серікұлы, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осындай. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.